Барлықтарыңызға сәлем! Сіздермен мен, Смат KZ. Бүгінгі видеода білмеймін қандай видео, бірақ та бір видео. Не істейік? Біраз ойнаймыз енді бұл видеода. Менде көп видео шықпай кетті, сол үшін кешірім сұраймын. Өйткені мен қолым босамады. Айтарлықтай барлығы сабақ десек те болады. Бізде қазір сабақ, қазір дегенде осы қыркүйек, қыркүйек қой. Короче, мынаны сындырамыз. Не істейтінімді білмеймін, не айтатынымды да білмеймін. Әйтеуір бүгінгі видео осындай. Бірақ та той осы Wi-Fi қосылатын жыным келеді осы. Тағы. Блин. Әйтеуір қатпаса болды. Қатпаса екен. Так, мында біреуді іздеп жүрмін. О, о, гаджетті басып үлгердім. Но это не точно. Достар, анау мен қалай өлтірдім? Мен керісінше өліп қаламын деп ойладым. Өліп қаламын деп ойладым. Керісінше. Опа. Хихи. Шелли мен ультасымен өлтіріп тастады. Бірақ та плюс 2, ол да жаман емес десек те болады. Короче. Тағы бір катка. Так. Тағы да Wi-Fi қосыла берді ғой. Так. Мында Поко жүр. Поконы лақтырып жіберген қалай кетті? Жейсін аз. Өлдім. Блин. Тый бір. Кетші бар. Минус 6. Мен бар еді Покоға барып. Жарайды, енді тағы да бір катка ойнап жіберейік. Анда бұл. Так. Ей. Ай, мен де достасып алайын солармен. Достаспай қашып кете салдым, достар. Неге дейсіздер ма? Кейбіреулері алдап кетеді достасам деп ше. Айналады да. Мен сосын оларға жабыспаймын енді. И, Эль Примо. Ультаны бастым ғой. Ульта басылмай қалды. Ульта басылмай қалды. Блин. Енді не істеймін деп қуып кетесің ары қарай тағы. Минусқа кеттік. Жарайды енді. Тағы да бір катка. Ультаны бастым, достар. Жарайды, енді тағы да бір катка ойнап жіберейік. Ух ты, екі бокс. Анда Эль Примо. Кетші бар, Эль Примо. Мені итеріп жүрді атасынан. Эль Примода менше екі гаджет бар деп ойламаппын басында. Енді біліп тұрмын. А, Барлида тоже, Ворнда тоже. Короче, мына Макста бар. Қоймайды екен. Енді ана екеуі төбелесіп жатқанда мен қашып кетейін. Нани мені өлтірмеген үшін рахмет деп қояйық. Короче. Макс надоел уже. Давай, Спайк, молодец. Ой, барамай қалдым. Жарайды, короче. Ол маған күлген смайлик жіберді, мен болсам бір көк смайлик жібердім. Мұнайып тұрған. Короче. Блин, менде қатып атты. Что за фигня? 4 бойцов. Мында міндетті түрде адамдар тығылады, айттым ғой. Білем ғой. Адамдар тығылады. Осы үлкен жерге бола ма? Или Спайктан өлем ба? Или өлмеймін ба? Білмеймін. Итер жерін, блин. Так, енді плюс 8 нормально. Бірақ та бәрібір де минуспыз ғой. Осы ше мен мынау неше минут болғанын білмеймін, бірақ та дым түсініксіз сандар білмеймін, әйтеуір неше минут түсіріп жатқанымда. Ал енді ары қарай бара берейік, ойнай берейік енді. Біраз бүгінгі видео кішкене болсын, ұзағырақ болсын. Так, мында ворон. Құрсын. Сенімен төбелескенше қашып кетемін дұрыс. 3 бокс. Блин, ворон да бір артынан қалмай кетті ғой. Блин. Минус 6. Жарайды енді. Біраз ары қарай ойнай берейік. Бұл жай ғана ойын ғой. Осы боттарға жыным келеді. Анда мистер Пи и Дэрил. Мында Макс, анда бана бұл кімді өлтірді? Дым түсінбей қалдым ғой. Мында бұл. Ол маған тиіскен жоқ, бірақ та мен оған тиістім. Бір мынау мына жақтан Дэрил шығатынын қайдан білейін? Әйтпесе мен ана мистер Пиді өлтіріп тастаушы едім. Мында тағы да адам тығылып отырған шығар. Қанекей тексерейік. Дым да жоқ. Ей, дым да жоқ. Ешкім де жоқ. Жарайды енді. Мұнда Леон. Так, Леонды өлтірдім. Мында Шелли. Так, а, қосшадай, достар, кейін обновление шықса, мен видео түсіремін. Мен енді видео түсіремін. Ол қандай обновление екенін білемін, бірақ та қандай хроматический шығатынын білмеймін. Бравл Пасстың білейін, Стар Парк дей ма, сондай бір бәле шығады әйтеуір. Білмеймін, атын ұмытқанмын, сондықтан кешірім сұраймын. Тезірек обновление шықса деймін, менің қалауым сол. Ну, обновление шықса, бірі де жақсы, екіншісі де жақсы деп қуып кетесің ғой. Сол жерден біраз кристалдар жинаймын. Ол кристалдарға не аламын, достар? Мен сол кристалға бір бәле аламын, білмеймін енді. Давайте кристалл жинап, Бравл Пасс ашайық па кейін? Бізде қазір неше кристалл еді, ұмытып қалдым. Так, мен не тексеріп жатқанымды өзім де білмеймін. Әйтеуір гаджеттерді тексеріп жатырмын. Өзім білмеймін деп гаджеттерді айтып жатқаным қалай еді? О, Джекиді уличтаттық. Брок, енді кешір. Мында сіздермен бірге. Кәнекей, достар, лайк бас, каналға тіркел, комментарий жаз. Енді менде көп видео шықпауы да мүмкін, сондықтан кешірім сұраймын. Сіздермен бірге болған мен, Смат KZ, аккаунтым Леон KZ. Сау болыңдар!